Қайырлы кеш, Бағила. Қайырлы кеш. Керуенге барып келдіңіздер, қабыл болсын. Амин. Қалай өтті, қалай барып келдіңіздер, сол туралы сұхбат берсеңіз. Жақсы. Негізі керуенге былайша өте жақсы барып келдік. 17 кісімен Арыстан бабадан бастап 40 әулие болып шықты. Енді 39-ына бардық, 39 әулие. Былайша жалпы керуенге былайша жақсы барып келдік. Керуен жеңіл болды. Арамызда енді төртеуіміз ғана жастар шығар, қалғандар бәрі үлкен жастағы пенсионер тәтелер ғой, апалар, аға, бір аға болды. Былайша жалпы жақсы барып келдік керуенге. Енді барған кезде Арыстан бабаға бардық қой. Біздер кешкісін барып түстікті. Сол себепті құрбандығымызды шалып, кешкісін Құранымызды оқып, құрбандығымызды шалып, ертеңінде, таң ертеңгісін Арыстан бабаға кірдік. Енді Арыстан бабаға кірген кезде іші қап қараңғы болып тұрды. Енді қандай да бір әулиенің басына барған кезде адамда бұрындары сезетін еді қой, бір нұр болып, бір ішіне кіргенде бір басқаша, бір өзгеше бір сезімдерде болатын еді. Өзің солай сезінетін еді қой, бір жеңілдеп, бір сол Арыстан бабаның ішіне кірген кезде кесенесінің ішінде іші қап қара болып тұр. Былай кірген кезде бір түнеріп тұрған сияқты да, өкпеден былай қысат, бір дем жетпейтін сияқты. Әрі ол жерде түрлі иістер сынып қалған, қалып қалған сонда иістер. Енді зікір, біздер енді көбінше зікір оқып, зікірмен тазартамыз ғой. Сонда зікір оқыған кезде де ана жерден былайша айтқанда бір тазара қойған жоқ. Өйткені өте ластанған соншалықты бір зікірменен ол жер тазара қоймады. Себебі кірген кезде, сол зікір оқылған кезде біздер деген нұрды көретінбіз, нұрды сезетінбіз, ондай нұр болған жоқ. Қалай қап қараңғы болып тұрды, солай қараңғы болып тұрды. Енді соның өзінде біз таңертең ерте кірдік қой. Соның өзінде қаншама адамдар келіп жатты. Жаңағы адамдардың көбісі ашық шашық, қалай болса солай келген кісілер. Шорты киген, былай қысқа, өте қысқа балық, шалбар киген, біреулер басына жай ғана бір Европаның кепкасы, шляпасы сондай киіп келген, біреулер жай ғана шейін бір кішкене ғана орамалды былайынан үстіне былай басына іле салған сондай халықтар келіп жатыр ана жерге. Көп пе? Көп, өте көп келіп жатыр. Сонымен олардан келген, қосылып келген иістер де сол жерде қалып жатыр. Енді жаңағын қарап отырып жүрегің ауырады. Сосын жаңағы бір ауыз айтсаң адамдарға, арамызда Қонысбай деген ағамыз болды, аты үлкен жаста, сол кісі отырып, әй балам, бүйтіп келуге болмайды, әуленің басына киініп келу керек десе, жаңағы адамдар бұрылып тыңдап жатыр. Былай ұрысып, агрессия дейді ғой, ондай көрсетіп жатқан жоқта тыңдап жатыр. Сөйтіп сәл ары жүрген екен, айттым ғой, дұрыстап киіну, юбка ала салу керек еді деп жаңағы бір-біріне сыбырлап айтып жатыр. Көрдіңіз ба, бұл жерде адамдарға айтсаң да адамдар түсінеді, қабылдайтындары да бар. Бірақ бұл жерде енді бір кемшілігі сол жерде отырған имамдар, сол жерге кіргізіп жатқан адамдар. Солар мысалы бір ауыз айтса, бұл жерге бүйтіп келуге болмайды, ашық шашық, кіруге тыйым салынған деп сондай ескертіп отырса, ол жерге екінші рет келген кезде ойланады, ана жерге бізді кіргізбеді ғой, бізге осылай айтып еді ғой деген естерінде болады, қай қайсы адам болса да. Себебі олар әулие жерге бара жатыр. Әулиеге бара жатқан адам өзі қанша болса да, қандай болсаған күнде де өзі сезінеді ғой әулиеге бара жатқан. Сол үшін олар тыңдамайды емес, тыңдайды екен. Соның өзінде қаншама біраз адамдарға айтылды, осы ескерту жасалды. Соны ескеріп, олар тыңдап, шамал болса да көкейлеріне түйіп кетті. Енді жаңағы құдығына барып келіп, жаңағы ата басқа аталарға Құран бағыштап келіп, құдығының қасына келіп, су алуға келгенде зікір оқылды тағы да. Зікірмен тазартып, суды солай алайық деп. Енді зікір оқып отқан кезде көкейіме үн салды, басын көтер қара деп.
сон кесенеге қарап отырған мен атаның кесенесіне. Сол басымды көтерсем, жоғар жақта үш жерінде үш құс отыр. Жаңағы қара дейді. Жет қарасам жаңа үш құс. Сонда көкеге үнге батырды. Ана ішінде ластанған соншалықты иістің сондай ашық-шашық келген адамдардың сасық иістерінен әруақтар жаңағы ішінде отыра алмай, жаңағы ішінде жата алмайды ғой. Содан сыртқа шығып кеткен деген жаңа құс болып сыртта отыр деп жаңағыда көкейге үнге батыр. Сосын жаңағы жүрегі ауырды. Біздер кезінде мысалы ағулаға бар кезде ағулағамыздың нұрымен жүрдік қой бәріміз. Біздерге жеңіл болды. Бата шығаруда, емшипа жасағанда да бір көп хикметтер болды. Сол нұрменен ауылдың біздер жеңіл жүрдік қой. Енді осы ауыл кеткен, ауылағамыз кеткеннен кейін бата шығаруда, емшипа жасауда бәрі тоқтап қалды ғой бір кезеңдерде. Енді сол кезеңнен өтіп біздер осы енді Тоқберген аға келіп тақуалықты осы киімді меңгеру арқылы батада барлық нәрсе еңбекпен келіп жатыр. Біздер Құран оқып, үнемі құлшылық жасап, ораза ұстап, сондай еңбекпен осы ақпарат алынып жатқан ақпаратта бәрі еңбекпен келіп жатыр. Енді сондадан біздер енді осы әулен басына зиярат етіп барып жатырмыз. Сол әуленің басындағы нұрды да осы ашық-шашық барып, қалай болса солай барып, нұрды да тауыстып жатыр. Ертең күні ол нұрдан қалмаса, ол әуледен де не қалады? Баяғыда Мүңкебе бабамыз айтып өткен екен осы әуленің әруағы кетіп, мазары қалады деген. Сол әруағы кетсе, ол жерден нұр кетсе, ол жерде тек қана қушиған сол мазары ғана қалады ғой. Соны ескеріп жатқан ешкім жоқ. Соны жаңағы көріп, жүрегім ауырып қайтты. Енді көпшілік осыны ескерсе екен. Әсіресе мына имамдар сол жерде отырған. Себебі көп біраз жерге барғанда жаңағы садақа тастауын, болмаса кіруге жаңағы ақыға кіргізеді, соған мән береді. Адамдардың сол жерде киім қалай келген сол жағына мән беріп жатқан жоқ. Бұл бір енді Арыстан бабада болған жағдай. Одан кейін біздер ары қарай Түркістанға қарай жол жүргенде Гауһарананың басына келген кезде өте көп құстар, қарғалар, енді құс болғанда қарғалар қарқылдап жаңа көп жиналған. Енді ана дауыстарынан бір ашулы, ашы бір дауыстар шығып жатыр. Әшінде қарғалар ұшып келгенде, ұшып кеткенде жаймен бір келген қарға екенін білетінбіз, иә? Ауыл жерде енді қарқылдаған дауыстарынан бір ашы, бір ашу сондай дауыстар шығып жатты да. Сонда тағы да көкейге үн кеп тұр. Осы әулен басына барған адамдар, ашық-шашық, дәретсіз, сондай келгендерді ана көрген құстар соны бәрі жан жақтан ұшып келіп, ортаға салып, былайша айтқанда жиналыс жасап отқан сияқты. Солай жаңағы бүкілдері ортаға ана осылай келген, мына жерде мынандай болып келді, мына адам былай бүйтіп жүрді деген жаңағы наразылықтарын білдіріп, сол жерде айтып жатқан сияқты сондай көкейге үн салып тұрды. Тағы да жаңағы жүрегің ауырып, тағы да қайттық. Сонымен темір шәуленің басына келгенде де тағы да сондай құстар, қарғалар жиналып алып, ол жерде де ортаға салып, жиналыс жасап жатыр. Енді солай құстың жаңағы айтып жатқанын көкейге келіп, кішкене болсын жаңағы түсінген жағыма, енді бір жағынан қуандым да, бір жағынан жаңағыдай олардың ашу, ыза, реніштерін естіген кезде қайтадан бір реніш көңілім түседі екен. Сондай жағдайлар болды керуенде. Енді ашық тұрған адамдар аз барып жатқан әулелердің басында нұр бар. Кәдімгідей нұрын сезесің, жеңілдейсің, бір жүрегіңе бір қуаныш ұялайды. Ал халықтың көп баратын жері, жабық тұратын жерінде, көп жерінде нұр жоқ, нұр таусылған. Ертеңгі күні өйтіп нұрдың бәрін тауыста берсе,
осылай әулен басына бәрі ниет етіп, әйтеуір бір мақсат қойып, жазылсам екен дейді, біреу жақсы болсам дейді, біреу жолым ашылса дейді, біреу перзент сұрап барады. Біреу, әр адам өзінің бір ниетменен, бір тілегімен барады ғой Алладан сұрап. Сол барғанда ол бойындағы бүкіл зиян кесін, ауыртпашылығын сол әуленің басына тастап, әуленің басындағы сол нұрына бөленіп, нұрына шомылып қайтады. Сол қайтқаннан кейінде олар енді үйіне келгеннен кейін ашық шашық қайтадан сол бұрынғы шешініп тастап жүргеннен кейін ол нұр былайша айтқанда босқа ысырап болып жатыр да. Әуленің басындағы нұр осылайша ысырап болып жатыр. Соны халық түсінбейді, көбісі біле бермейді. Осы жағын ескерсе екен деймін. Көбісі халық ертіп барып жатыр, бірақ сол халықты ертіп барған кезде жабық киіну керек. Ертең күнде солай мойын енді тым құрғанда жең ұзын менен етек ұзын сол басы жабылса екен, солай барса екен дейсің. Соны айтып түсіндіріп халық ертіп апарып атқан адамдар бар ғой, солар соны айтып түсіндірсе олар да кішкене түсінеді ғой, адам баласы тыңдайды. Сол әулен басындағы нұр таусылғаннан кейін, оны сырап қылғаннан кейін ертең күні ол әулен басына барады да түк жоқ қайтып келеді. Сонда қолда бардың біздер қадірін білмей жатырмыз, қолда бардың бәрін кетіріп жатырмыз. Ертең осылай Мөңке би бабамыз айтқандай әруағы кетіп мазары қалса сонда не болады? Мысалы әруақ, былай айтады қазақта сөзіміз бар ғой, Алла атқан оңалар, әруақ атқан оңалмас деп. Әруағымызды осылай налытып жатсақ ертең біздерге қандай қолдау болады, кім жақсы болады, осы жағы ескеріліп жатқан жоқ. Сосын жаңағы ғайберен қыршілтен әуле бар ғой, екі тас ақмұраттан алыс емес қасында жатқан. Ол жерге де жаңағы барғанда халық көп келіп атқан, тастың арасынан өтеміз деген адам көп. Ол жерде де шырақшылар екеу екен кезек мезек жаңағы көрсетіп түсіндіріп ертіп апарып келіп жатқан. Ол жерде де көп киімге мән беріп жатқан жоқ. Бірақ енді біздер барып айтып, Асылбек айтып кішкене түсіндірейін десе олар тыңдағысы келмейді. Бұл жерге бұл келіп атқандары осыған шүкір дейді, басқалары жаңағы тіптен шорты киіп те келеді дейді. Енді солардың көбісіне көзді жұмып соң көзі жұмып қарап отыр ғой, енді соны тек қана сол несіне ғана тастаған нәзіріне ғана қызық болып отқан шығар. Соны ескеріліп жатқан жоқ көп нәрсесі. Солай жаңағы нұрына бөлене алмағаннан кейін, нұрын ала алмағаннан кейін зікір оқып та тазармай тұрғанына жүрегің ауырады екен. Осыны халықтар ескеру керек, айтылса көбірек. Адамдар да түсінеді ғой, түсінбейді емес, түсінеді. Біраз адамдарға айтылды, олар тыңдап жатыр, түсініп жатыр. Балық басынан шірет дейді ғой. Бұл жерде жаңағыдай отырғанда солардың жұмыстары деп ойлаймын. Енді қайткенмен де ата жолдар барып үлгі көрсетіп жатыр ғой. Соның өзі жаңағыдай WhatsApp-пен келді ғой. Ата жолдықтар жаңа үйге шақырып едім шай ішуге, жаңағыдай олар сондай бола ма екен деген бір әңгіме шықты ғой. Олар сондай біртүрлі деп, оның да бір есі жайымыз сияқты. Біз ата жолдықтар қазір енді естіліп жатыр, тәубе, халық біліп жатыр. Ол еш уақытта біз ата жолында жүргенде қонаққа бармаймыз, тікелей барып баратын жерге барып өзі тәртіп қой. Енді осы жерде осылай әңгіме бір қызық күлкі де, бір жағынан тәубе дейсің, біз ата жолдықтар қайткен үлгі болып жатырмыз. Оған қалай қарайсың? Енді жаңағы пойызбен станцияларға тоқтаған кезде біраз адамдар
қызығып қарап жатыр. Ой, қандай киімдері күшті деп қарап, біздер суретке түсіріп алсам болады ма деп сұрап, түсіп атқанда түсіріп алып атқандар да бар. Біреулері мен сіздер танимын, сіздерді үнемі көрем, YouTube-тан қарап жүрмін, тыңдап жүрмін деп сұрап айтып атқандар да көп. Бірақ ішіндегі жаңағы теріс айтқан ешқайсысы болған жоқ. Мүмкін басқа не шығар, бірақ та жаңағы киімге қызығып, бұрынғы өзіміздің жаңағы әжелер сияқты киінген, осылай киініп жүрсе қандай күшті деген адамдар көп болды. Біздермен суретке түсіп алайық, түсіріп алайықшы дегендер де көп болды. Барып жүрміз ғой осы ғой. Қайта біз оларға жабысамыз, олардан сұхбат сұраймыз мысалы. Бірақ теріс, теріс ой, теріс сөз айтқан ешкім болмады. Қайта бізді тығылып та бізді сыртымыздан түсіріп алып жатқандар болды. Енді адамдарға ұнап тұр киініп жатқанымыз, киінгеніміз де ұнап тұр. Сіздер сонда қалай нетесіздер, жаңағы зікір ақпаратты салып жатырмыз ғой. Соны қалай аласыздар деп сұрап жатыр, ол пойыз жүрейін деп жатыр, бізді проводник, біз айтып үлгер алмай жатырмыз, жаңа түсіндір брейк ауыз, проводник кіріңдер деп, жаңа бізді ішке қарай кіргізіп жатыр, соның өзінде брейк ауыз сөз айтып үлгердік. Ал енді үйге келіңдер, шай ішіңдер деп бізді жолда ешкім шақырған жоқ, бірақ қызығып, мына киімдеріңіз әдемі екен, керемет жарасып тұр, осылай жүруге де болады екен деген пікірлерді айтып жатқандар көп болды. Арулақтан, азалықтан болайды.